ассалаумағалейкум еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда бірлік берікұлы елдегі бүлік кезінде 400-ден астам автокөлік қираған оның 346-сы қырық алтысы ішкі істер органдарының қызметтік көлігі ал ұрғарылар болса, болса жүзден астам ірі сауда орындары мен банктерді тонаған бұл жөнінде бүгін ішкі істер министрінің міндетін атқарушы ерлан тұрғымбаев айтты ал жаппай тәртіпсіздіктер кезінде қылмыскерлердің қолынан 16 сарбас сарбаз қаза тауып 1300 ден астамы жарақат алған биліктің абыройына нұқсан келтіру үшін бұзақылар әскерлер мен полицейлердің формасын киіп заңсыз әрекеттер жасаған қазір билікке қарсы күш көрсетіп қарақшылық шабуыл жасап адам өлтіргені үшін 125 сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды дейді ішкі істер министрлігі целью подрыва авторитета органов власти преступники переодевались в форму сотрудников полиции и военнослужащих и совершали противопраздные действия с учетом сложившейся ситуации президентом республики казахстан было принято решение о введении чрезвычайного положения на всей территории страны В соответствии с этим введены ограничения на передвижение, въезд и выезд транспортных средств, проверку документов, досмотр личных вещей, автомашин и грузов, а также запрет на проведение массовых мероприятий и иные меры. За их нарушение предусмотрена и уголовная, и административная ответственность. В рамках наведения порядка в стране по всем фактам применения насилия в отношении представителей власти, хулиганства, убийств, а также разбойных нападений и краж имущества граждан, и организации начаты 125 досудебных расследований. Задержаны доставлены в органы полиции 5135 лиц. Из них по подозрению совершения особо тяжких преступлений водворены в изоляторе временного содержания 134 человека. Подвергнуты административному аренду 516 граждан. В отношении остальных проводятся проверочные и оперативные мероприятия. ертең елде жалпы ұлттық мемлекеттік мекемелер мен жергілікті өзін өзі басқару органдары ғимараттарындағы көк туымыз уақытша түсіріледі телеарналарда ойын сауық бағдарламалары бір күнге тоқтатылады қайғылы оқиға салдарынан бірнеше әскери және полиция қызметкері қаза тапқан еді ал бейбіт тұрғындар арасында қанша адам ажал құшқаны әлі де нақтыланып жатыр алматыдағы ірі сауда желілері мен көтерме сауда орындары біртінде ашыла бастайды бұған дейін шаһарда екі ірі супермаркет жұмысын жандандырды қала билігі көп ұзамай өзге де бизнес нысандарын қалыпты жұмыс тәртібіне көшет деп сендіріп отыр алматыдағы әуезов аудандық полиция басқармасының ғимаратын ланкестер жарып жіберді деген ақпарат жалған бұл жұртты дүрліктірудің амалы қала әкімінің орынбасары ержан бабақұмаров осылай дейді ал алматы әуежайы уақытша жабық тұр жұмысының қашан жанданатыны туралы ақпарат кешірек мәлім болады деп хабарлады әуежайдың баспасөз қызметі жүз жетпіске жуық отандасымыз ресей әуежайларында елге орала алмай отыр бұл туралы сол елдегі елшіміз ермек көшербаев мәлім етті оның айтуынша қазір қолдан келгеннің бәрі жасалып жатыр мәскеудегі меншікті тілшіміз дана нұржанның хабарлауынша жергілікті әуежайларда көп адам жүрген жоқ өйткені әуе компаниялар рейстердің кешігетінін алдын ала ескертіп жатыр сондай ақ билет құнын қайтарып береді немесе кейінірек шуға да болады ал елге орала алмай жатқан отандастарымыз үшін көмек тобы құрылып жатын орын берілген алдымен самара не омбыға жетіп алып сосын автобуспен шек арасамыз ба деп ойладық алайда мәскеуде тұратын қазақтар мен қырғыздар көмектесті олар бізді іздеп тауып ватсаптағы топқа қосты сосын қажетті соманы жинап баспана және тамақпен қамтамасыз етті оларға айтар алғысымыз шексіз то... бір ғыз әуежайда отырғанын және елге кете алмай жатқаны туралы жазыпты біз бірден ақша жинап оған билет сатып алып бердік енді бірнеше сағаттан кейін ол үйінде болуы тиіс жаппай тәртіпсіздік кезінде кәсіпкерлер тартқан шығын көлемі әлі есептеліп жатыр Кол орталыққа келіп түскен ақпараттарға сәйкес 92 миллиард теңгеден асқан зардап шеккендердің бір сі сауда саттық саласының өкілдері қоғамдық тамақтану саласында он жеті қаржы секторында 31, бір логистикалық қызмет бойынша сегіз субъектіге залал келген шығыс қазақстанда шығын есептеле бастады мұндағы бүлікке үш мыңға жуық адам қатысса оның 500 дейі қамауға алынған семейдегі дүрбелен кезінде әкімшілік ғимараттың бес қабаты бүлінген нападавшие находились ұсталғандар арасында есірткі шеккен және мас адамдар бар қазір сараптама тағайындалды оның қорытындысы бойынша заңсыз іс әрекеттерге процессуалдық баға беріледі бұзақылардың қолынан 25 бес қызметкер зардап шекті пышақ жарақатын алғандар да бар кейбіреулері ауруханаға жатқызылды өзгесі дене жарақатына қарамастан төтенше жағдай режимінде қызметін жалғастырып жатыр солтүстік қазақстан облысында ірі сауда орындары мен бизнес нысандары штаттық режимде жұмыс істеп тұр қоғамдық көлік қатынасы да тоқтаған жоқ ахуал тұрақта, қалыптасқан жағдайға байланысты сақтық шаралары күшейтіліп коменданттық сағат енгізілді қазіргі таңда облыс аумағында барлығы 25 бес блок бекет орнатылған оның бесеуі петропавл қаласының аумағында яғни полиция қызметкерлері аймаққа кіріп шыққан көліктерді тексеріп жатыр Жаңа жағармай азық түлік қауіпсіздігі бәрі сақталған бүкіл стратегиялық нысандар мемлекеттік органдар күзетілуде жалпы облыс бойынша мыңнан астам полиция қызметкерлері тәулік бойы қызмет атқарып жатыр бұзақылар қиратқан ақтөбе облысының әкімдігі көп ұзамай қалыпқа келтіріледі қазір ғимарат тазартылып жатыр қаскөйлер баса көктеп кірген халықаралық әуежайдың жұмысы да реттелді дегенмен интернет желісінің баяулығынан екі бірдей әуел компаниясының жолаушыларына қызмет көрсету кеш жүріп жатыр жалпы өңірдегі ахуал тұрақта күшті құрылым өкілдері облыс орталығы мен аудандарды толығымен бақылау қалған. алайда аймақтағы эпидемиологиялық ахуал алаңдата бастады өйткені облыста коронавирустың омикрон түрі анықталып отыр аймақ басшысы қауіпті індеттің белең алуына адамдардың бір орында топталуы да себеп болу мүмкін деп мәлімдеді осындай жағдайларға дейін біздерде күніге ең асып кетсе бір екі тіпті мүлдем фактітер жоқ еді ал қазіргі таңда осы жетпіс сексен фактіге дейін тіркеліп отыр осы бүгіннен бастап қателеспесем жетпіс фактітің ішіндегі отыз шақтысы сол омикрон елде банкоматтар жұмыс істеп тұр оларға ақша толтыру жұмыстары да жүргізіліп жатыр өйткені жаппай бүлік кезінде интернет болмай әр банк операциялары тоқтап халық ақша ала алмай қалған еді банк қызметі ақтөбе қызылорда шығыс қазақстан облысы мен шымкент ақтау және түркістан қаласында қалпына келген қазақстанның азаматтық альянсы өңірлердегі офистарында халыққа консультациялық көмек көрсететін қоғамдық штабтарды құрды оған кез келген тұрғын хабарласа алады орталықтың телефон нөмірлері экранда көрсетілген азаматтық альянстың республикалық қоғамдық штабы күнделікті сағат 9.00-ден, кешкі сағат жетіге дейін жұмыс істейді төтенше жағдайға байланысты қосымша жедел желілер іске қосылды егер арандатушылар мен мародерлар туралы ақпарат белгілі болса 115 нөбірін теріп бас прокуратураның қол орталығына қоңырау шалыңыз қылмыстық топтардың шабуылы кесірінен зардап шеккендер мен із түссіз жоғылғандар туралы мәліметті 14-14 нөміріне хабарласып балуға болады төтенше жағдайға байланысты медициналық көмек көрсету міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі мәселелері туындаса байланысқа шығыңыз ал ск формация, яғни дәрі дәрмектерді жеткізу мерзімімен күні туралы ақпарат береді атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы болса бизнесмендерден тәртіпсіздіктер кезінде келген шығын мен залалдың көлемін 14-32 нөміріне хабарласуына болады ел басына күн туған қиын қыстауда ұлт болып ұйысу елдігімізге еге болайға ғайын. біздің күшіміз бірлікте жаңалықтарымыз осымен тәмәм